Дәрігер, мен өмір сүремін бе? Иә, егер өліп қалмасаңыз. Жылап отырсың ба? Жоқ, көзім терлеп кетті. Сол бір керемет үш сөзді күнде естігім келеді. Мен сені сүйемін бе? Жоқ, бүгін сабақ болмайды. Мама, мен 18-ге келдім ғой. Маған неге боянуға рұқсат бермейсіз? Нұрлан, балам, қойсаңшы, болды. Сен неге өзіңе шоколадтың үлкен бөлігін алып, маған кішкентай бөлігін бердің? Ал сен қайтер едің? Мен кішкентай бөлігін өзіме алып, саған үлкен бөлігін берер едім. Енді неге ренжисің? Мен дәл солай істедім ғой. Ауыл, түн іші. Біреу есік қағады. Сізге отын керек бе? Жоқ, керек емес. Таңертең үйдің иесі есік алдына шықса, қысқа дайындап қойған отын жоқ екен. Балабақшада. Тәрбиеші. Аяжан, сен не жазып отырсың? Анеляға хат жазып отырмын. Өй, сен жаза алмайсың ғой әлі? Ой, бәрібір емес пе? Ол да оқи алмайды ғой. Жаным, бүгін қыдырайық. Кетші бара? Не болды? Сен кеше мен шашымды қысқартқанымды байқамадың. Жоғы жаным, байқадым. Өте жарасымды, әп-әдемі болып тұрдың ғой. Енді шынымен кетші бар. Не болды? Мен шашымды қысқартқан жоқпын. Жасы келіп қалған ағасы тойға баратын болып асығыс киініпті де шалбарының ауын түймелеуді ұмытып кетіпті. Тойға келіп, тойхананың алдында тұрса, бір топ жас қыздар ағама қарап күле береді екен. Ағамыз маған күліп тұрма деп ыңғайсызданып тұр. Қыздардың ішіндегі батылдау келіп, ағасы, дүкеніңіз ашық тұр ғой депті. Ағамыз саспастан, ашық тұрса жыртың етіп күле бергенше келіп сауда жасамайсыңдар ма? Бір қасқыр дүкен ашыпты. Қоян дүкенге кіріп, қасқырға келіп, лимон бар ма? Қасқыр, лимон жоқ. Екінші күні қоян тағы дүкенге келіпті. Аралап болып қасқырға келіп, лимон бар ма? Қасқыр ашуланып, кеше саған лимон жоқ дедім. Енді лимон сұрап келсең, құлағынан ұстап ана дуалға шегемен қағып қоямын дейді. Қоян кетіп қалыпты. Үшінші күні қоян тағы келіп, шеге бар ма? Қасқыр, жоқ. Сонда қоян, онда лимон бар ма? Алыстағы ауылға газеттен тілші келіп, шопаннан сұрайды. Айтыңызшы, бір қой қанша жүн береді? Қайсысы? Ақ қой ма әлде қара қой ма? Мысалы қара қой. Қара қой 3 келі жүн береді. Ал ақ қой ше? Ол да 3 келі. Әр қой тәулігінен қанша шөп жейді? Қайсысы, қарасы ма әлде ағы ма? Мысалға қарасы 5 келі. Ал ағы ше? Ағы да 5 келі. Егер сойса әр қойдан қанша ет шығады? Қайсының, ағынан ба әлде қарасынан ба? Тілшінің төзімі таусылып, ал айталық ағынан деп айғайлайды. Ағынан ба, одан 15-20 келі ет шығады. Қарасынан ше? Одан да 15-20 келі. Тілші қатты ашуланады. Сіз не басты қадырып отырсыз? Сонда ақ қой мен қара қойдың арасында қандай айырмашылық бар? Қара қойлар менікі, дейді шопан. Дейді тілші, ал ақ қойлар ше? Сонда шопан, ақ қойлар да менікі.